бұл белгілер ағзаңызға дәрумен мен минералдың жетіспеуін білдіреді бәріңізге ассалаумағалейкум сіздермен керек арнасы бұл қалыпты жағдай емес Бейжей қараушы болмаңыздар өзімізде болып жатқан өзгерістерді көбінесе білмей жатамыз тіпті жанымыздағылар да аңғара бермейді біраз уақыт бұрын көрмеген танысың айтқанда ғана өзіңе көңіл бөліп қарайсың сонда ғана бойымыздағы өзгерістерді кәдімгідей байқаймыз егер сізді ешқандай ауру мазаламаса да тәбетіңіз жақсы болса да арықтап жүрсеңіз қалыпты жағдай емес мүмкін теріңізге қажетті күтім жасасаңыз да бетіңізге бөртпе дақ безеу шықса оғанда бейжай қарамаңыздар өзіңіздегі өзгерістер ағзаңызға дәрумендер мен минералды заттың жетіспеуінен болуы мүмкін себебі тап осы заттар денсаулығымызды жақсы әрі мықты болуына тікелей себепші болады сонымен дәрумен мен минералды заттың жетіспеуінен мынадай өзгерістер болады екен салмақ жоғалту еш себепсіз салмақ жоғалтып жүрсіз бе қанша тамақ жесеңіз де толмайсыз ба ешқандай ағзаңыз мазаламайды ауырмайды сонда да ішіп жегеніңіз жұқпай ма олай болса ағзаңыз нәрлі заттарға зәру дегенді білдіреді егер ағзаңызды жаңартып клетканы қалпына келтіргіңіз келсе макро және микроэлементтер мен дәрумендерді қабылдаңыздар шаршау жиі шаршау мен әлсіздік ағзаға темір жетіспейтінін білдіреді темір жетіспеушілігі анемияға әкелетін төте жол екенін біліңіздер магний элементінің тапшылығы да еңсеңізді түсіріп көңіл күйіңізді нашарлатады егер сергек белсенді жүргіңіз келсе темір мен магний элементін қабылдаңыз сүйектің әлсіз болуы сүйектің әлсіз әрі жұмсақ болуына д дәрумені мен кальций элементінің тапшылығы да себеп болады тап осы пайдалы заттар сүйекті бекемдеп қатайтады ал магний осы екі заттың ағзаға жеңіл сіңуін қамтиды ендеше сүйектің саулығын жақсартқыңыз келсе дей дәруменін кальций мен магний элементін қабылдаңыздар жараның кеш жазылуы жырып алған жарақат өте кеш жазылатын болса сізге мырыш элементінің жетіспейтінін білдіреді дені ағза ешқандай мен Минерал заттың тапшылығына ұшырамаса қандай ауыр жарақат болса да озағымен үш аптада жазылуы керек егер сізде бұл уақыттан да ары созылса онда мұрыш қабылдауға кеңес береміз ақшам соқырлық Амырт үйірілгенде көздің көрімеуін ақшам соқырлық деп атайды бұл дерттің дендеуіне а дәруменнің жетіспеуі себеп болады ағза а дәруменіне зәру болса көздің саулығын нашарлатады салдарынан көздің құрғауы инфекция түсу және су қараңғылық сегілді аурулар басталуы мүмкін сондықтан да жарығыңыздан айырылғыңыз келмесе уақыт созбай а дәруменін ішіңіздер ми қызметінің бұзылуы нәрлі заттардың жетіспеуі миға да кері әсер етеді мидың ойлау жүйесі әлсірейді есте сақтау қабілеті нашарлайды адамның көшенің атын жадыңызда сақтай алмасаңыз әсіресе темір элементі мен б он дәруменінің тапшылығы мидың жұмысын тоқтатады келбеттің өзгеруі йод тапшылығы қалқанша безінің қызметіне жауап береді сонымен қатар бірнеше дерттің дендеуіне себепші болатын көрінеді нақтырақ айтқанда үнемі тоңып жүру артық салмақ жинау терінің құрғауы шаштың түсуі жүрек ауруы мен етеккірдің өзгеруі бұл дерттің алдын алғыңыз келсе йод қабылдаңыздар дәрумен мен минералды заттың жетіспеуіне бір ғана себеп болмайды біздің өмір сүру салтымыз көңіл күйіміз денсаулығымыздың жағдайы ем алуымыз жұмыс істеу тәртібіміз ішіп жейтін асымыздың бәрі де осыған байланысты сондықтан да емделген соң әр мезгіл ауысқан кезде міндетті түрде дәрумен ішуді ұмытпаңыздар құрметті көрермендер видеоны соңына дейін көргендеріңізге алғыс білдіреміз денсаулығыңыз мықты болып ешқашан ауырмаңыздар